Армысыздар, құрметті оқушылар. Бүгін біз мектебіміздің алтын белгі үміткер оқушыларымызды шақырттымыз. Соның бірі Алтынай және Ақбота. Қош келдіңіздер. Менің ойымша бұндай бізде алтын белгілерді осы сұхбатқа шақырту бірінші рет болып жатыр. Сол үшін маған бұл процесс өте қызықты әрі әрине тәжірибелі. Қашан сыныпта әртүрлі сегізден болады. Бірінші сыныптан бері қызықты ертегілер болады, есімде болған. Төртінші сыныпта конкурстар болды, ертегі болған конкурсы. Сонымен бірге сол есімде қалды. Директордың өзіме. Мен негізі өзім қаладан бірінші сыныпта қалада оқыдым, екінші сынып осы мектепте бастадым. Негізі әрбір жаңа бір буынға көшіп отыру маған үлкен бір жетістік сияқты. Және де әрбір сыныпқа көшкенде әрине өзім оқуға ынтам деген әр жыл сайын күшейіп отырды. Себебі жаңа білім, жаңа әртүрлі материалдар болады. Сол себептен көбейіп отыр. Біздің Ақбота екеуміз негізі бастауыш сыныпта біз бірге оқыдық, және де біздің сынып жетекшіміз марқұм Айскеевна, Шалқаева Алтын Айскеевна болды. Ол енді бізге ұстаз, ана болды, және де біз одан үлгі тұтамыз. Бізге ол кәдімгі адами тұрғыда да, ұстаз түрінде де үлкен үлгі болды. Рахмет. Келесі Ақбота саламыз негізі қазір 21-ші ғасыр ғой, қазіргі балалар өте ерекше де, жасөспірімдер енді 5-ші сыныптан бастап. Мен ойымша сіздер әрдайым оқуға ұмтылу керексіздер. Әрине тек қана оқуға ғана батпай, өздеріңіздің академиялық тұрғыда жетістіктеріңізде бірге оларды асыра сілтеу керексіздер. Және де өздеріңіз бір үзіліспен оқып отыру керек те, қатты беріліп кетпейді, қатты оқымай қоймайды, бір баланста, тұрақтылықта сақтап тұру керек. Медицина, қазақ тілден береді. Біз енді қазақ тілі ғой, қазақ тілде біз барлығымыз тек қана өзіміздің қазіргі әлеммен салыстырамыз да, әртүрлі тақырыптар талдаймыз. Сол кезде еркін түрде сөйлесуге болады. Классика болса? Негізі мектеп формасына көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Мысалы, әртүрлі сондай басқа мектептерде енді оларда бір ғана форма қоя, немесе басқа формалармен үйлестіріп киюге болады. Мен ойымша біздің мысалы гимназия, лицей неге бір түрде сақты форма қолданбасқа, және де оны әртүрлі мысалы атрибуттармен алмастырып отыр. 8-ші мектеп гимназиясы деп көрініп тұр. Эмоциялар әртүрлі, кішкене бір әптеншек сақты қозғалады да қазіргі эмоцияларымыз. Мысалы, білемін дей тұрады, бір нәрсені білмей қаласың ғой. Ешқандай қосымшаны тоқтатпаймыз біз қазір, тек қана сол барлық материалды күнге дейін жаттап оқып қарап жатырмыз. Көп нәрсені үйренгім, аз уақыттың ішінде көп нәрсені үйренгім кетеді, бірақ сол себепті бізде қазіргі дисциплинамызды өте қатты ұстап жатырмыз да, тезірек шаршап кетпей, жалығып кетпей. Сіздерге тек қана сәттілік тілеймін. Нәрестелерде 12 сағат болды, ересектерде 7-8 сағат. Осы 7-8 сағатты бір ескермесе, бір ауруға шалдығады дейді. Ол қандай? Нәрестелерде 12 сағат дейді, ересектерде 7-8 сағат дейді. Егер сол белгілі бір ережені орындамаса, бір ауруға шалдығады дейді. Қандай мысалы? Ұйқысыздық. Содан кейін күйзеліс басталады. Егер үшін ең басты
келгениңізге көп көп